Бұл біздің депутаттық сауалымыз үкімет басшысы Бектенов Олжас Абайұлына жолданады. Құрметті Олжас Абайұлы, мемлекет болып, қоғам болып кешегі мағжан сенген жастарды тәрбиелеп шығаруға бағытталған түрлі жобалар мен жаралар жүзеге асуда. Десе де сол жастарды қазіргі синтетикалық есірткі деген тұтынудың жаңа тенденциясынан сақтай алмай отырмыз. Синтетикалық есірткі халқымыздың денсаулығына, ұлттық тегімізге, экономикамызға, құқықтық тәртіп пен мемлекеттік қауіпсіздігімізге өте қауіпті қатер екені сөзсіз. Балалар мен жасөспірімдер енді осал орта болып табылғандықтан қаскөйлер жастардың миын улап, синтетикалық есірткіні қол жетімді бағада етіп, интернет мессенджерлерде еш кедергісіз сатуда. Бұл мәселе кеше бүгін шыққан дүние емес. Осы күнге дейін парламенттен берінде, оның ішінде сенаторлар бірнеше рет нақты мәселелермен көтерген болатын осы дүниені. Сондай-ақ бақта және қоғамдық ұйымдар тарапынан да тынымсыз көтеріліп келеді. Одан бөлек мемлекет басшысы 2022 жылғы жолдауында синтетикалық есірткімен күресті мемлекеттік саясаттың басым бағыттарының бірі ретінде атап, бұл бағытта жұмысты күшейтуді әрдайым талап етіп келеді. Ал енді кезекті ресми статистикаға берейік. Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасының аппаратына сәйкес 2021-2023 жылдар аралығында синтетикалық есірткі заттарын таратқан үшін 1021 азаматқа қылмыстық іс қозғалыпты. Оның 246-сы 21-ші жылы, 314-і 2022 жылы және 461 бұл 2023 жылы жауапқа тартылып отыр. Дәл солай соңғы 3 жылда синтетикалық есірткіні тәркілеу көлемі 100 келіден 1000 тоннаға, 1 тоннаға дейін өскен. Яғни 2021 жылы тәркілеу көлемі 100 келі болса, 2023 жылы 1 тонна 100 келіні құрап отыр. Сонымен қатар арнайы және құқық қорғау органдары 2021 жылы 17, 2022 жылы 68, ал 2023 жылы 81 есірткі зертханасының қызметін анықтап отыр. Бұл біздің ойымызша масқара статистика. 2023 жылдың қорытындысы бойынша Қазақстанда синтетикалық есірткілерді заңсыз өндіру мен таратуды жолға қойған екі трансұлттық ұйымдасқан қылмыстық есірткі тобының қызметі тоқтатылды. Оның ішінде 10 шетел азаматы қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Иә, аталған статистикадан есірткіге қарсы күрестің жанданғанын байқауға болады. Сонымен қоса өкініштісі синтетикалық есірткіні өндіру мен тарату бизнесінің қаншалықты деңгейде өскені де байқалып отыр. Құрметті Олжас Абайұлы, қаскөйлердің бұл кәсібі соншалықты дамыған сайын саналы ұрпақтарымыздың айырылатынымызда сөзсіз. Сондықтан есірткі қауіпіне белсенді қарсы тұру мемлекет пен қоғамның ең маңызды міндеттерінің бірі болып табылады. Осы ретте сізге келесі ұсыныстарымыз бар. Бірінші, елдегі есірткі саудасының өршуіне байланысты тікелей Қазақстан Республикасының президентіне бағынышты арнайы есірткіге қарсы қызмет жүргізетін жеке дара мекеме құру мүмкіндігін қарастыруды сұраймыз. Осы секілді мекемелер халықаралық тәжірибеде Ресей Федерациясы мен Аргентина мемлекеттерінде қолданыста бар. Екінші, синтетикалық есірткіні сатуға қатысатын сайттарды жарнамалау фактілерін жолын кесу жөніндегі жұмысты күшейтіп, жарнамалаушылардың қатаң жазалауға қажет. Үшінші, мектеп колледждер мен жоғары оқу орындарында білімгерлерге есірткіні таратудың және алаяқтар уәде еткен жеңіл ақша ұмытылудың салдары туралы түсіндіру шараларын жандандыру қажет. Төртінші, жастар, әсіресе студенттер арасында синтетикалық есірткіні тасымалдаушылардың, орысша айтқанда закладчик, санының өсуіне байланысты нақты іс-шаралар жоспарын әзірлеуді орынды деп санаймыз. Депутаттық сауалға заңда көрсетілген мерзімде жазбаша түрде жауап беруіңізді сұраймыз. Құрметпен Қазақстан халқы ассамблеясының депутаттары мен халықаралық қатынастар қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің бірқатар депутаттары. Рахмет.